Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Корея президенті Мун Чжэ Инге көңіл айту жеделхатын жолдады. Елбасы Қазақстан халқының және жеке өзінің атынан Мирян қаласының ауруханасындағы өрт салдарынан адамдардың қаза болуына байланысты көңіл айтты. Осынау қайғылы сәттерде Корей халқымен бірге екенімізді жеткізгім келеді. Қаза болғандардың туыстары мен жақындарының қайғысына ортақтаса отырып, зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдіремін делінген жеделхатта.